Нұр Отан партиясының өңірлік филиалдары өкілдерінің қатысуымен өткен кеңесте нұротандықтардың жаңа жобаларда сөз болды. Мысалы, бір апта бұрын партияның кадрлық резервіне іріктеу бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Ал жобаға ең көп қатысқан азаматтар Түркістан облысында тіркелген. Аймақта партияның кадрлық резервіне кіруге бір ауданда 100 адам өтініш берген. Олардың 37-сі әйел адамдар, 7-і көпбалалы аналар. Партия мүшесі болып табылмайтын 23 азамат осы кадр резервке іріктеуге ұсыныс берді. Олардың барлығын қатыстырып, біз тиісінше осы аудандағы 7000 астам партия мүшелері дауыс беріп, осы 100 азаматтың ішіндегі ең жоғарғы лидерлерді анықтады. Бұл осында пилоттық режим бүгін елбасының тарапынан жақсы қолдау тапты. Ендігі уақытта келесі кезеңдерде, сайлау кезеңдерінде бұл пилоттық режимді біз барлық еліміз бойынша жүргізетін боламыз.